Елімізде өрт сөндірушілердің жалақысы жыл сайын көтеріліп келеді. Мәселен, былтырдан бері аталған сала мамандарының айлығы 50%-дан 77%-ге дейін өсіпті. Оның үстіне оқиға орнында жедел әрекет еткен үшін жалақысына тағы 10% қосылады екен. Бүгінде өрт сөндіруші болып алғаш рет жұмысқа кірген маманның еңбекақысы 180 мыңнан басталады. Құтқарушылар күні қарсаңында төтенше жағдайлар министрлігі арнайы баспасөз турын өткізіп, тілшілерге Астанадағы командалық орталықты көрсетті. Дәл осы жерге өрт туралы хабар бірінші жетіп, бұйрықтар беріледі екен. Қазіргі уақытта өрт сөндірушілер бұлар, өрт сөндіруші құтқарушылар бұлар тек қана өртті ғана сөндіріп қоймайды, яғни бұлар өрт сөндірумен қоса авариялық құтқару жұмыстар, сонымен қатар қызметтен тыс уақытта өрттің қауіпсіздігін қамтамасыз ететін профилактикалық жұмыстарға тартылады. Сонымен қатар жазғы уақытта шомылу маусымында судың жағасындағы суда шомылу қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Ал орман шаруашылығы саласының техникалық материалдық жабдықталуына 52 миллиард теңге қарастырылыпты. Бұл ақшаға қазір өрттің алдын алуға арналған құрылғылар алынып жатыр екен. Оның үстіне қызметкерлердің жалақыларына 100% үстемақы төленген. Қазір орман шаруашылығында барлығы 17500-ге жуық маман тер төгуде. Оның 4000-нан көбі штаттан тыс қызметкерлер екен. Енді осы санаттағы қызметкерлердің де айлығы өспек екен. Биылғы жылы дәл осындай үстеме ақы штаттан тыс орман өрт станцияларында жұмыс атқаратын және десантный пожарниктарға осындай үстеме ақы қарастырылды. Қазіргі таңда бұл бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр.